Бірінші қыркүйек күні 86 жылдық тарихы бар Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде білім күніне арналған салтанатты іс-шара өткізілді. Әрі қарай әріптесім айтады. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті сапалы білім мен нәтижелі ғылымның айқын көрсеткіші. Аталмыш университет 2000-ға жуық талапкерді, оның ішінде 500-ін білім беру гранттары негізінде оқуға қабылдады. Өткен оқу жылын табысты аяқтасақ, жаңа оқу жылымызда алдымызда жаңа жоспарлар тұр. Мемлекетіміз қоғамның әр саласында үлкен табыстарға қол жеткізді. Білім беру мен ғылым саласында да тың реформалар, жаңа бағдарламалар жүзеге асуда. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асырып, университетіміз негізгі тірек рухани орталық ретінде танылып отыр. Бүгінде университетте 300-ге жуық студент серпін 2050 мемлекеттік бағдарламасы негізінде білім алуда. Аталған бағдарлама бойынша жаңа оқу жылына 49 өрен қабылданды. Мен Қанатұлы Ерғазы, Батыс Қазақстан Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ағылшын тілі екі шет тілі мамандығына биыл оқуға қабылданып отырмын. 85 жылдан аса тарихы бар киелі қара шаңыраққа Қызылорда облысынан келіп, осы жақта білім нәрімен сусындап, елім деп жерім деген азаматтардың шыққан жері болғасын осы жерге табан тіредім. Университетте сапалы білім алу үшін барлық жағдай жасалған. Жыл сайын студенттер мен магистранттар Германия, Польша, Түркия, Оңтүстік Корея, АқШ және басқа да Европа елдерінің жоғары оқу орындары мен академиялық ұтқырлық бағдарламаларына қатысады.